Hello my friends, how are you? Бүгінгі видеоны көрмес бұрын лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз. Direct speech, indirect speech. Direct speech, төл сөз. Автордың сөзін өзгеріссіз, өз сөзінің ішінде берілген сөз. Яғни, төл сөз дегеніміз автордың сөзін өзгеріссіз, дәл солай басқа біреуге жеткізу. Indirect speech, төлеу сөз, сөйлеуші өз сөзінің ішінде автордың сөзін өзгертіп, жалпы мазмұнын ғана сақтап айтқан сөз. Яғни, былай түсінеміз, төлеу сөз дегеніміз автордың айтқан сөзін дәл солай жеткізу емес, тек соның мазмұнын ғана айтып жеткізу, төлеу сөз деп аталады. For example, мысалға, he said, I live in the city center. Ол қала орталығында тұрамын деп айтты. Бұл төл сөз. He said he lived in the city center. Ол қала орталығында тұратындығын айтты. Бұл төлеу сөз. Келесі мысал. She said I can swim. Ол мен жүзе аламын деп айтты. Бұл төл сөз. She said she could swim. Ол жүзе алатындығын айтты. Бұл төлеу сөз. Қарап отырсаңыздар, бірінші сөйлемде автордың сөзін дәл солай жеткізіп тұр. Ал екінші сөйлемде автордың сөзін дәл солай емес, тек қана автордың не айтқандығын, мазмұнын ғана жеткізіп тұр. Достар, төл сөз бен төлеу сөзді түсінсеңіздер, маған лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Goodbye, my friend.